Алматы шетіндегі қара базар тағы өртке ұранды. Тілсіз жау кеше кешкі сағат 8-дер кезінде басталып, 1 сағаттай жанған. 80 шаршы метр жерді шарпыпты. Апат салдарынан 6 сауда дүңгіршегі тауарымен өртеніп, 2 қарауыл ыстың исіне уланып, ауруханаға түскен. Саудагерлер базардың төбесінен шыққан түтінді байқай салып, бір-біріне хабарласып, оқиға орнына өрт сөндірушілерден бұрын келіп алды. Алайда тәртіп сақшылары оларды сауда дүңгіршегі жаққа жібермеді. Саудагерлердің зәресін ұшырған өрт адам мен Алатау деп аталатын екі базардың шекарасында болды. Тауар мен дүңгіршегінің жағдай алаңдатқан азаматтарды тыныштандыруға базар әкімшісінің өкілі келді. Біз өрт туралы хабар түсе салысымен осында келдік. Қазір өрт Алатау базар жақтан шықты ма? Жоқ, біз жақтан шықты ма белгісіз. Бірнеше сауда контейнері тауармен өртенді. Олардың мүлкін өтеу жайлы ештеңе айта алмаймыз. Оқиға орнына 7 минутта жеттік деген өрт сөндірушілер жалын шарпыған аймақты қауіпсіздендіру үшін біраз күш жұмылдырылғанын айтады. Өртті өшіруге бір сағаттай уақыт кетті. 19 техника мен 72 өрт сөндіруші жұмылдырылды. Екі адам іс шалып, оларға алғашқы медициналық көмек көрсетілді. Бүгін өрт болған базарда тілсіз жаудың себебін анықтау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ал шығындалған саудагерлердің материалдық өтемі тергеу тексеру амалдарының нәтижесінен кейін қарастырылады дейді базар басшылығы. Еске сала кетейік, соңғы рет Барахолкада былтырғы жылдың тамыз айында дәстүр базары өртеніп, мата перде сататын 80 контейнердің тауары түгелдей жарамсыз қалған еді.